Ал Қазақстан мен Грузия арасындағы жолдастық кездесу жерлестеріміздің жеңісімен аяқталды. Мирослав Бераник жаттықтыратын Қазақстан құрамасының ойыншылары алғашқы минуттардан-ақ ойынды өткір шабуылдармен бастады. Осындай қарымта шабуылдың бірінде Грузия қақпасын қорғаған Нукри Ривишвилиден айласын асырған қарағандылық Шахтер клубының ойыншысы Сергей Хижниченко 17-ші минутта есеп ашты. Қарсыластар қанша тырысқанымен жауап голын соға алмады. Айта кетейік, биылғы маусым Хижниченко үшін сәтті басталды. Бұған дейін Батэ және Скендербе клубтармен өткен ойында да осы ойыншы гол соғып көзге түскен болатын. Біздің құрама енді 2014 жылы Бразилияда өтетін әлем біріншілігіне іріктеу кезеңінде Фарер аралдарының аяқ топшыларымен кездеседі. Ойын қыркүйектің 5-інде өтеді. Жерлестерімізден жеңіс күтеміз.